Семейдегі қаражыра кейін орында қаза болған дзюдодан Қазақстан чемпионы Жасулан Абиев көмірге кезекті реттемек болған. Қаротонға келген көліктерді кезекпен кіргізумен айналысқан спортшы тәртіпке бағынбаған азаматпен жанжалдасып қалып, арты жаппай төбелеспен жалғасыпты. Алайда жақын күндері жұмыстан шықпақ боп жүрген Жасулан Абиев басынан алған ауыр жарақаттан оқиға орнында қайтыс болды. Қара жамылған Абиевтар отбасы болған оқиғаға әлде сенер алар емес, жалғызымыздан қапыда айырыламыз деп ойламадық дейді Жасланның атанасы. Өмірдің құнын көмірмен теңегендер жазадан құтылып кетпес екен дейді. Олым 33 жаста ғана ғой, артынан 3 баласы бар. Мама, мен жұмыс істеймін, сендер істемеңдер, бала қарасыңдар болды деп бізге қарап отырған тірегіміз. Жалғыз ұлым, адам қолынан өледі деп кім ойлаған, тірі пендеге жаманшылық жасамайды. Жақындарының айтуынша Жасулан көмірген орнында кезекте тұрған жүк көліктерін тәртіппен реттеп тұрушы болып жұмыс істеген. Оқиға болған күні өз кезегін дұрыс сақтамаған азаматпен жанжал туған. Оған қамшымалдан жігіттер телефонмен шақыр. Соң бәленбай 5-6 машина келген талпа. Кегенде, келген бет түскенде мұлтық атқан аспанған біреу. Мен баламда, ана жерде қаршыдан қашпыз, сон төбес болды, сон екі шөл лақтырып жерді, екі шөл аға деген. Сонда ана үшіншісі келетті, бастым, лонмен соғады. Сон насымет тілге кемей қайтып. Көмірге кезек кезінде өлтірілген Жасулан Абиев дзюдодан жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионы, әлем кубогының күміс жүлдегер атақтарына ие. Ал оқиғаның мән жайын полицейлер әлі де нақты айтпай отыр. Төбелесте бірнеше жігіттің болғанын растағанымен қазіргі таңда тергеу абақтысында бір азаматты ғана ұстап отырғандарын мәлімдеді. Степной ауылының тұрғынының қаза болуына байланысты Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 106 бабының 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп-тергеу амалдары басталды. Жедел жүргізген іздеу шараларының арқасында ізі суымай қылмыс жасады деген күдікпен 1994 жылы туған Семей қаласының азаматы ұсталып, қазіргі таңда ол азамат уақытша ұстау абақтысына қамалды. Ісімен жай анықталуда. Яғни іс адам өліміне әкелген дене жарақатын салу бабымен қозғалған. Ал жылу маусым бастыларда көліктермен соқтығысып, қара отынға таласатын тұрғындардың әрекеті жылдағы әдет екенін халықта билікте жақсы біледі. Бірақ өмірдің құнын көмірмен теңегендер жазадан құтылмаса екен дейді Жасланның атанасы. Самал Қабышева, Динара Ерболқызы, Жаслан Клюбергенов, Информбюро, Семей.